Қазақстандық дизайнерлер тұңғыш рет Париждегі сән апталығына қатысты. Бұл әлемдегі төрт ірі сұлулық мерекесінің төресі. Мәртебелі шараға Орталық Азия елдерінен алға шыққан қос жерлесіміз еуропалықтарға ұлттық нақыштағы төл туындыларын ұсынды. 2020 жылдың көктем мен жаз маусымына арналған киім топтамалары көпшілікті тәнті етті. Отандық сән индустриясының жарқын өкілі Айдархан Қалиевке Париж сән апталығының ресми бағдарламасының шымылдығын ашу бақыты бұйырды. Бүтін бір ұлттың намысын қолдан бермес үшін дизайнер жаңа топтамасына бар жанын салыпты. Неофольклор стиліндегі шапан, қамзол кимешектердің көркі көздің жауын алады. Біздің мақсатымыз өз брендімізді жарнамалап, қазақтың мәдениетін, өнерін көпшілікке паш ету, ұлттық киімдерімізді шетелдік нарыққа сатылымға шығару. Париждегі сән апталығы сол үшін таптырмас мүмкіндік. Бұл елордалық дизайнер Гүлнар Қасымның қазақ елінің рухы деп аталатын топтамасы. Ұлттық нақыш пен жаңашылдық үйлесім тапқан костюмдер негізінен барқыт, масаты мен жібектен тігілген. Мен осы коллекцияны негізінде Евразия Fashion Week-ке дайындаған. Осында біз Ташкентке болғанда осы неге ұсыныс болды, осында келе аласыз деген Парижге. Сол ұсыныспен келдім. Өте ризамын. Әр дизайнер үшін үлкен дәреже Парижде шығу. Ұлттық бояуы қанық, ерекше стильдегі костюмдерді жұрт қайта-қайта суретке түсіріп, сызбасын сызып, жоғары бағалады. Қазақ дизайнерлерінің топтамасы қатты ұнады. Шығармашылық еркіндік бірден сезіледі. Көктем жазда рахаттанып, күйіп жүруге әбден лайық. Бұл шынында керемет топтама. Түрлі түстерді бір-бірімен әдемі үйлестірген. Каталогын көріп, тапсырыс беруге дайынмын. Ұлттық құндылықты сақтай отырып, жаһандану көшіне ілескен қазақ сәнгерлері мен француз дизайнерлері іскерлікті бекемдеуге бейім. Биік белесті бағындырған Айдархан мен Гүлнардың ендігі көздегені әлем сән қойларын қазақша киіндіру. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Париж, Франция.